Хейо, бәріңе сәлем. Бүгін біздер дуға қойып отырмыз көктеген. Шынай. Ей, жүз керек жоқ па? Жүз керек картопқа. Анашыла балаба, как его меня не начина, анашана. Ой, не меня. Мен каналыма жазылыңыздар. Бека YouTube. Жазылыңыздар. Бекада 18 мың подписчик болды. Бізден артық. Менде неше подписчик? Сенде ма? 56 мың. Де. Мен arkadaşım. Той сағындым, сағындым мен. Қай екен ол? Тек балдың дәмі жаман болып қалған. Бал, бал қосып пе? Иә. Күшті кетпейді, әдемі. Бал қосса тіпті әдемі. Әдемі жұғалғы да. Ұшам жігіттер міне. Жігіттер қараңдар. Мұқасан басын шығарып өтейін. Песукқа сал жемей. Салмаймын ғой. Песукқа салсаң ақшын. Сагда тура тарайды. Мам. Тура Инстаграмға да салмайсың ғой. Салмаймын ғой. Жақында точно. Дипуден тағы да жібер қара. Дипуден дауыс. Мика, Мирас Киветтің дипудері. Мына бір әдемі шығады. Мұқа кезеттің кілемі. Төсегі де. Мына бай-бай, есіп. Мен орындық алып келмекші болдым. Мына бірдеңе дәмді екен. Балдам. Әдемі екен. Молодец. Мен картом тіпті дәдімді. Екеуіңдікі де әдемі екен. А, тоқаш, жаңа піскен тоқаш. Молодец. Әдемі жұғал. Айнан, артымен жеге. Сен арқасында Мына артымен жек. Артымен қарнымыз ашып үйге қайтқым келеді деп жүрмейік. Не десең, тоқаш кайп мынау. Сенде мессенджер ұстаймын, мамама жібере салайын. Мессенджер ұстамайды. Сүлже ма? Тарта жоқ болып тұр менде. Сүлже әдемі ұстайды екен. Сүлже әдемі ұстайды, бірақ тарта жоқ менде. На, жіберпеші арт камера дегенге. Біраздан кейін. Сөйт. Жекші, мына нәнәнің құртын жейікші. Жекші. Мамаңа достығын жібер. Мама, не деген мынау? Өзің жеші, жұп-жұмсақ құрт екен ей. Юпи құрт па, юпи қосып дейік кішкене. Анам жалғыз біреуіне ана юпи қосқан мен. Екі шай кеппіз ғой. Иә, екі шай болады. Маған мама мынандай тосты біз маған беріп. Мына мен бауырсақ деймін. Жаз кел. Мама жалады. О, мамам жалады. Бауырсақ қой, отырып. Ек жалғаған жоқ, мама өзі жалғап отыр ғой әкісін. Басқасы кім жоқ өзі, мынау дәм тұр. Әлия. Тоқаш әдемі. Кеп жатыр ей. Ей, мынау кәдімгі тегін. Ал. Мынау қой, менің стакан. Ой, әкеңді. Стакандан стаканды көріп қой, қисық екен. Иә, иә. Мынара еңкейсе екен де қисық кетті. Шыны. Шы деген қайсы еді? Шы деген жоқ, шыны. Сы мен хыны қосасың. Мама, мұқасан ба мындағы? Мама, мен мұқаш. Мұқаш дейсің ғой. Ой, рахмет. Жаным дегенсің ғой. Аналармен бірдей қылып қой, болды, болды. Ғашықпын бір қызға. Айтсын ғой. Кетпейді. Айттым ғой, Ештеңе кетпейді. Әй, біреуің бұттарыңнан жіберіп отырған жоқсыңдар ма? Чего? Сідікті? Чего? Қайрат көп. О, Қайрат Нұртас кетті ал. Әдемі. Әй, үсті қаш, үсті қаш. Бай, кәмте қызықтан құрғалды я. Кәмте мен Тілека. Мен Тілекаға барасың ба деп айтқам, Тілека еріккен ғой, бармаймын деген болатын. Иә, Бека? Біз келдік те жазсыз, біз келдік. Мен ба? Иә. Біз келдік. Жәлек сурет жүре сал. Мынандай. Әкс. Бүгін шыққан әдемі ол, иә. Кеше шықпаған жақсы болды. Кеше күшін ауа райы жаман бұзып тұр. Я болды енді. Әкел мұқада сенің өзің суретін тартып жіберейін. Жаман болып тұрған. Әдемі болып тұрады емес пе? Тамақтың да суретін тартсын. Өздеріңкін белгілеп қойыңдай. Сатас түге чай ішемін да. Тамақтікін жібересіз? Әй, ана. Әй, дәметті екен. Әй, тас не жеп қойыншы, көтіне қойып. Әй, ана, айтамын жекше ананы. Жоқ, демеймін. Суретке тартасың. Тартпай қойық, тартпай қойық. Тартасың? Құр отырады екен. Тамақ татқан сенен көріп отырмын. Енді біз күнде сөйтеміз. Достар, смело лайк. Сан жолы бағана кеше түнде мен пубук ойнадым деп видео түсіргем. Пубук ойнадым, маған қотақ қысты. Комментарияға. Шешеңнің амын тиген дейді. Кәпір неме екен, әкісі. Нешедесің демейсің ба? Қазақстанда болсын. Қазақстанға барамын демейсің. Мынаның ашып алып, Достар, күшті-күшті комментарияларын жазыңдар. Боға осы жазбай қойыңдар. Мұсылманбыз ғой. Я, тасып көрсетеміз болмаса да. Жалаң аяқ жүндерші әдемі ғой. Ана жүнді етікпен киген. Мен мынау емес те. Мына қойса ертең. Шай қойшы, шай ішіп. Оның мынаусы шай. Әкел. Шай қойшы. Әдемі әдемі. Тоқсан жебе. Тоқаш достар. Мына Мирас Кизеттің мамасының пісірген тоқашы әдемі екен. Әкеле. Шай құйып жіберейік. Екеуіңе де бар чай. Қасқын. Сен ішесің бе, Бека? Әкеле, ішпей тұрады. Достар, әуен ұнап жатса, смело лайк. Маған не үйрет тоқаш жіберсінші, не үйрет? Ей, менде жоқ. Ойында ма жетеді. Әдемі. Әдемі пісқан шығар. Тайып екен нақ қалды. Өздерің барып тойған тоқайда тонап кетем қойсын. Айтпасаң да сөзіңмен, ұғам бәрін көзіңнен. Жүрегімнің иесі, жүрегімнің иесі. Жігіттер осылай. Мына біз тамақ жатырмыз, Зұғалыда жүрміз. Мына пузыр, спрайт, чай, пай. Мынандай, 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 мынандай. Мынау бар. Әне өлбеймін. Ән ұнап жатыр. Қазір қасқыр жақта бізде. Ұқсайсың меніменен бір туғанға. Ұқсайды мінез құлқың бір туғанда. Ән айтып керек па, жігіттер? Сағындым! Табын түскен. Папа бір жалғыз. Ағатай жаңғалтаңда. Құрдың бар ма? Күштен өтіп ғой. Беріңдерші анаған деп қой. Сағынышым бар басымда. Ауылдан артық жәннат бар ма сірә? Өрден құртырым Ірімшігім. Сағындым кез құйрығын. Кез құйрық керек пе? Өзің тауға шығып алам да. Өреден ірімшігін апқашатын. Сағындым кез құйрығын. Армасындай. Аманда аулаймақ жұртым менен. В общем, жігіттер, осымен видео аяқталды. Ұнаса, смело лайктарыңды басыңдар. Я қуып кеттің. Өйткені, достар, видео загрузка етілмей қалды, достар, ана жолғы видео. Достар, өйткені мына салған аккаунтымды жазып салды. Загрузка етеді де күтіп тұрған кезде салмай қалды, достар. Сондықтан да 10 минут болды, достар, енді ренжімеңіздер, қысқа болса да. Ал давайте, видео аяқталды.